логарифм екі негізді жеті аға тең болса л екі тең б болса өрнектің а және б арқылы өрнектеңіз логарифм екі негізді жетпісті енді қалай өрнектейміз мынаны бір жауап бар да бір, бір жолы бар енді бұны шығару сәл қиындау жауапты тексеру деген бар да кімде кім логарифмді мынаны ары қарай шығара алмаймын десе жауапты тексерсе болады орнына әкеліп қойса болады да мысалға мен көрсету біреуін көрсетейінші логарифм екі негізді а деген не ол бізде жетіні көбейт дейді лг екіге и оған үшті қос дейді енді енді мен курсыма қатысып жүргендер жалпы логарифмді өткендер біледі бізде мынандай қасиет бар мынау мен мынау қысқарып кетеді екі логарифм көбейтілсе сонда лг жеті шығады енді 7-ге жетіге үшті қоссақ явно нау шықпайды нереально мүмкін емес екені 3 деген ол бізде мың ғой иә бұл онның үш дәрежесі 1000, жеті да, 10 мың шығады ал лг жеті мыңмен мына екеуі явно бір біріне келмейді а дейді а деген бізде ә, логарифм екі негізді жеті қосу бір бөлінген б бі дейді лг екі енді қараңыздар мына жерде бізде бір бөлінген деген кезде мынаны жоғары көтерген кезде негізімен сан ауысады білетін шығарсыздер деп ойлаймын ол қасиетті сонда мынау логарифм екі негізді он болып кетеді көрдіңіздер ма он санына екі негізіне кетіп қалады мінекей біздің есебіміз мына жерде тұр екен ғой жауабы жауап б деп осылай тексеруге болады тексеріп шығаруға болады кімде кім мынаны ары қарай жіктей алмаймын десе негізі оны қалай шығаруымыз керек негізі оны бұл жерде логика керек так жетпіс жеті мен екіні көремін опа вот түсінемін уже мен логарифм екі негізді мұны жеті мен онның көбейтіндісі деп аламын сосын қасиет бойынша оны бөлемін екі жаққа логарифм екі негізді жеті қосу логарифм екі негізді он деп менде уже не шықты уже а тұр так ал енді мынаған қарап тұрамын да мен так лг екіге келу керек та маған ал менде не бар менде логарифм екі тұр да уже түсінікті мына екен орнын ауыстырсам қазір менде лг шығайын деп тұр ондай болса мен не істеймін ол қасиетті біле отырап мына ауысқан кезде мен эл екі шығатынын білемін вот сол 2-нің орнына б ны да жауапты тауып аламын шығару жолы осылай негізі ал бұлай шығара алмаймын артқа қарай жүре алмаймын оған жете алмаймын десеңіз онда сіз жауап тексересіз басқа жол жоқ